Семейлік жол сақшылары күшейтілген жұмыс режиміне көшті. Қалада қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өтуде. Сәуір айының 21-і мен 23-і аралығында өтіп жатқан шара жол ережелерінің сақталуы мен жол көлік оқиғаларының алдын алуға бағытталған. Алғашқы 2 күннің қорытындысы бойынша 633 ереже бұзу фактілері анықталды. Семейде қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өтуде. Оның басты мақсаты жүргізушілер арасында жолда жүру мәдениетін арттыру, жол көлік оқиғаларының санын азайту, ереже бұзудың алдын алу дейді жол патрульдік полициясы қызметкерлері. Шараға полиция батальонының жеке құрамы жұмылдырылды. Целях повышения транспортной дисциплины. Жүргізушілердің жол ережелерін сақтауы және жол көлік оқиғаларының санын азайту мақсатында 21-23 сәуір аралығында Семей қаласының аумағында қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өткізілуде. Шараға патрульдік полиция батальонының жеке құрамының қызметкерлері тартылды. Жол сақшыларының мәліметінше соңғы уақыттары ереже бұзу фактілері жиілеген. Жедел алдын алу шарасының алғашқы күннің өзінде 381 ереже бұзушылық фактілері тіркелді. Оларға қатысты хаттама толтырылып, әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Мас күйінде көлік басқарғаны үшін 5 жүргізушіге хаттама толтырылды. Жолдың қарсы бағытына шыққаны үшін 3 жүргізушіге хаттама толтырылып, жаяу жүргіншілердің жолағын өткен үшін 22 жолаушы жауапкершілікке тартылды. Және де жол қозғалысын жаяу жүргіншілердің өздерін бұзғаны үшін 74 адам жауапкершілікке тартылды. Қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы басталғалы бері 630-дан аса ереже бұзу фактілері тіркелді. 24 автокөлік айып тұрағына қойылды. Сонымен қатар көлік жүргізушілеріне 336 жадынама таратылды. Жол ережелерін бұзудың алдын алуға бағытталған жұмыстар алдағы уақытта да үздіксіз жүргізілетін болады дейді жол сақшылары. Бердібек Қарымбай, Мақпал Маратқызы, Сұлтанбек Оралбеков, Семей телеарнасы.